басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың су тасқыны салдарынан қалыптасқан ауыр жағдайға байланысты үндеуіне қолдау көрсету мақсатында Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектебінің әкімшілігі мен ұстаздар қауымы өз еріктерімен, шын ниеттерімен табиғи апатқа душар болған аймақтарға көмек қолдарын созуда. Біз біргеміз, қиыншылықты бірге еңсереміз ұранын жалғастырып, оңтүстік өңірде де өз жалғасын табу үстінде. Сынақты кешкенбіз, күлтегінбіз, қаған білгенбіз, құламаған елміз мүлде біз. Көк аспан мен көк ту астында күн сөнгенше біргеміз. Қыран қазақ бері кіргенбіз, құламаған елміз мүлде біз. Әлі бізде алар асу көп, бәріміз де біргеміз. Әлі бізде алар асу көп, бәріміз де біргеміз. Тұрар Рысқұлов ауданы Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектептің педагогикалық ұжымы бір кішкене болса да жәрдем болсын деп өздерінің қолдауларын көрсетіп жатқан жағдайы бар. Жауған оқтан шықтық құламай, аштықтан да өттік жыламай.